Келесі жылы Кентау қаласының құрылғанына 70 жыл толады. Түркістан облысы құрылғалы екінші тынысы ашылған қаланың бүгінгі көркі көз тартады. Ал қала күні дүбірлі тойға айналды. Шаһарда Кентауым Керім қала мерекелік шарасы өтті. Моно шаһар тұрғындарының қуанышына әріптесім Нұрдәулет сіздік ортақтасып қайтқан еді. Толығырақ келесі сюжетте. Кентаулықтар мерекені сән салтанатымен атап өтті. Қала күннің алғашқы бөлігінде шаһар дамуына ерекше үлес қосқандар марапатталды. 11 тұрғын қаланың құрметті азаматы атанса, 19 адам қалаға сіңірген еңбегі үшін қала жанашыры төс белгілерін иеленді. Ерекше құрметке бөлінгендер арасында Мейрамкүл Әшірова да бар. Зейнеткер саналы ғұмырының 50 жылын ұстаздыққа арнаған. Қазіргі Кентау көпсалалы колледжінде бала тәрбиеледі. Ал шәкірттері бүгінде еліміздің барлық аймағында еңбек етіп жүр. 9 жыл жұмыс істесем, соның жартысында мен оқу бөлімін басқардым. 93 жылы Қазақстан егемендік алғаннан кейін мен болашақ бағдарламасымен шетелге кеттім. 93 жылдан 2003 жыл аралығында біздің Кентау қаласында халықаралық ұйымынан келіп шетелдік мамандар сабақ бере бастады. Біздің колледжді, техникумды бітірген жастардың бәрі осы Кентауда жұмыс істейді. Ол өндіріс болсын, ол завод болсын. Марапаттау рәсімі гала концертке ұласты. Мәдени шараға өңірге белгілі әншілер жиналған. Ал мерекені тойлау үшін 500-ден аса қонақ келді. Тіпті олардың арасында шетел азаматтары да бар. Мәселен, Қоршбек Беймұрзаев Өзбекстан Республикасының азаматы. Ол жұбайымен Түркістан облысына саяхаттап келіпті. Жолай Кентау қаласына соғып, шаһардың мерейтойына тап болды. Біз бүгін Кентау қаласына келдік. Шаһарда үлкен мереке атап өтіліп жатыр. Барлығы ұнады. Мұндағы тұрғындарды мейірбан деп айтар едім. Бізге жәрдемдерін де тигізді. Кентауды айтсақ өте әдемі қала екен. Ағаш, жасыл желек көп, ауасы да таза. Қала басшысы Жандос Тасов әрбір тұрғынның қалаға өлшеусіз қосып жатқан еңбектерін атап алғыс білдірді. Келешегі кемел Кентау қаласының дамып, өркендеуінде көп деген жетістіктер орын алатынына сенім білдірді. Қаланың бүгінгі деңгейге жетіп, осындай кереметтей Қаратаудың бөктерінде қаламызды бой көтеріп, осы қаланы салған аға буын ағаларымызға үлкен алғысымызды білдіргім келеді. Қаламыз өсіп өркендей берсін. Өзінің татулығы, ауыз біршілігі жарасқан, ынтымағы жарасқан қаламызда ұлттар мен ұлыстар бас қосып, осы жерде тату тәтті өмір сүріп отыр. Айта кетейік, бүгінде Кентау қаласы қарқынды дамып келеді. Шаһардың көгілдір отынмен қамтуы 86%-дан асқан. Қаладағы жол құрылысы қарқын алып, көшелердің 87% асфальттанған. Сондай-ақ, 3 көпқабатты үй салынуда. Қала көшелері толықтай жарықтандырылуда. Жылу орталығындағы қазандықтар қыс мезгіліне сақадай сай. Нұрдәулет сыздық, Әділбек Сұлтанхан, Түркістан 24.